АҚШ Иранға санкцияларды айналып өтуге көмектескен 39 халықаралық компанияға шектеу қойды. Елдің қаржы министрлігі мәлімдегендей, тізімдегі компаниялар көлеңкелі банк жүйесін құрып, санкцияға іліккен ирандық компанияларды халықаралық қаржы жүйесіне шығуына және шетелдік әріптестерімен еркін сауда саттық жасауына мүмкіндік берген. Американың шектеуіне іліккен тізімде Иран, Сингапур, Малайзия, Гонконг және Біріккен Араб Әмірлігінің компаниялары бар. Негізінен олар тегерандық ірі мұнай өндірушілерге көмектескен.